Жалғастырамыз. Мәжілісмен Құдайберген Ержан аудандарға арнаған сапарын Арыста жалғастырды. Мұнда да халық қалаулысы парламент қабырғасында атқарған жұмыстар бойынша елді хабардар етті. Елбасы кезекті жолдауында елдегі суармалы жердің 15% жамбырлатып суғаруға көшіру кезектігін тапсырған. Арыста бұл міндет үдесінен шыққан жалғыз серттесік бар. Ол жаңа Ақдала шаруа қожалығы. Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаты Құдайберген Ержан осы агрофирмаға келді. Ілгер басқан іске оң бағасын берді. Екі объекті көрдік. Ол жерде бірінші жерінде жаңа тәсілменен жаңбырлатып суғару тәсілді қолданып шаруалар жұмыс істеп жатыр екен. Өте жақсы, мұна алдыңғы қатарлы технологиямен істеліп жатыр. Ол өнімнің сапасына, сосын жаңағы судың үнемдеуіне, жалпы сол өнімнің өз құнына тікелей әсерін ететін мәселе екен. Бұны осындай жаңалықтарды елде қолдап, осы әрбір жаңа қожалықтарды қолдауымыз керек екенін байқадым. Арыс ажарына ажар қосып келеді. Құрылыс қарқын алған. Негізгі міндет баспанаға кезекке тұрған 980 адамның өтінішін қанағаттандыру. Депутат осы бағытта істермен танысты. Жергілікті тұрғындардың талап тілектерін тыңдап, жоба жоспарларымен бөлісті. Халықтың уәжін тыңдады. Мына осы жерде мыңнан аса ірі қара мал шығады. Біраз уақ мал бар. Бізде сол жайылымшар қиналып тұр. Уақытында енді жер кетіп қалдым. Енді мына халық білесіз бе? Ол енді ол тірлікпен малмен де күн көріп жатқандар бар. Етін қабылдайтын пункт бар, көріңіз. Сүтін өткізіп айтып не алып. Соған міне кейінгі заңда айтқан өзі. Мен пәленше айтты емес, ақпарат құралынан бәрін емес. Сізден өкілет болып сіздер ғой қарайтын. Ауылдық жерде зәйілді мұқтажды қамтамасыз ету. Алып қойған жерлерді мемлекет қорына қайтарсын деп анықтап жазған. Сол жағынан көмек берсеңіз, басқа ешенсіз жоқ. Ауылдың айналасында жайылымға шығатын жер бір кісінің қорында болса, оны мемлекетке қайтып алып, қоғам дейміз ғой, біздің жаппай еліміздің ауылдан шығып жатқан малының жүретін жолын ашып беру керек. Мен ауылдан шыққанмын, өзім өріске мал айдағанмын. Сондықтан оны білеміз, сөйтіп жүріп, таласып жүріп, жаңағыдай өзгеріс кіргізгенбіз. Мәжіліс депутаты сапар соңында ауданда атқарылып жатқан жұмыстарға оң бағасын берді. Тұрғындардан түскен ұсыныс пікірлер бойынша жұмыс жүргізілетінін тілге тиек етті. Арыс қаласынан Арайлым Байзақова, Бағлан Байзақов, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.